Республика күні қарсаңында Түркістан облысында 62 азамат мемлекеттік наградалармен марапатталды. Мерекелік жиында аймақ басшысы Тархан Сатыбалды өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына үлес қосқан белсенді тұрғындарды құттықтап, барыс, парасат, құрмет және еңбек даңқы ордендерін салтанатты жағдайда табыстады. Бұдан бөлек ерлігі үшін, ерен еңбегі үшін шапағат медальдар берілді. Республика күніне арналған салтанатты жиында аймақ басшысы Дархан Сатыбалды өңір тұрғындарын мерекесімен құттықтап, еңбек озаттарын марапаттады. Мерей үстін болғандардың бірі Ағылгек Мұсаева, ауыл шаруашылық саласының ардагері шапағат медалімен марапатталды. Еңбегім бағаланып, наградталдым. Ол да менің еңбегім шығар. Бүкіл қазақ елін аналардың атынан мерекесімен құттықтап, қазағым аман болсын деп тіледім. Мерекелік шарада қарапайым еңбек адамдарымен бірге мемлекеттік қызметкерлер, дәрігерлер, ұстаздар да қошеметке бөленді. Мәдениет саласының майталмандары да сахна төрінен көрінді. Еңбек адамдарына үлкен құрмет көрсету бұл ел президентінің алдына қойған басты мақсаты. Бүгін соның куәсі болып отырмыз. Еңбек адамдары жасай берсін, әрдайым біздің қошеметімізге бөлене берсін. Одан кейін мерекелік шара рәміздер алаңында жалғасты. Мемлекеттік гимн шырқалып, көк байрағымыз көкте желбіреді. Салтанатты жиында облыс әкімі Дархан Сатыбалды. Бүгінгі мереке республиканың құрудағы тұлғалардың елеулі еңбегін дәріптейтін, азат ел екенімізді мақтан тұтатын күн екенін еске салды. Қарым-қатынасты орнатқан, сауда-саттық орнатқан барлық елдерде біздің көктуымыз қазір желбіреп тұр. Оның барлығы осы, былайша айтқанда, тәуелсіздігіміздің жемісі деп айтуға болады. Баршаңызға құтты болсын. Салтанатты шара жергілікті өнерпаздардың концертіне жалғасты. Отаншылдық рухтағы ән шырқалып, ел бірлігі ұлықталды. Жандушмабек, Ерболат Әбіш, 24 KZ, Түркістаннан.